Белкардагер Владимир Фитютин елбасы құттықтауына алып қуанып қалды. 90-нан асқан қария әлгінгі қоғамдық жұмыстардан шет қалған емес. Ардагерлер кеңес орамында қызмет етіп жүр. Жастарға тәлім тәрбие беріп, ақыл кеңесін аямайды. Соғыс ардагерінің ерлігі мен еңбегі туралы тілшіміз айтып береді. Президент жолдаған құттықтау хатта ардагер ең құнды дүнием дейді. Еңбегін ескеріп, сый-құрмет жасағанына риза. Өзі өмір бойы қажырлы еңбек еткен. Жастайынан зауытта шынықса, кейін құрылыстың қайнаған ортасына кірген. Адал қызметімен көзге түскен жігіт, партия жұмысына араласып, басшылық қызметке дейін көтерілген. Ақтөбенің көркейіп, дамуына үлес қосқан. Когда прочитал я поздравление президента. Президенттің құттықтауын оқығанда қатты толқып кеттім. Көзімнен жас шығып кетердей болды. Менің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа алғысым шексіз. Елдің қарулы күштерінің жоғарғы қолбасшысы ардагерлерді үнемі қолдап отырады. Владимир Иванович Курск доғасындағы қанды шайқасқа қатысқан. Орталық майданда 115-ші атқыштар бригадасының құрамында болған. Ауыр жарақат алып, 6 ай госпитальда жатып шыққан. Елге аман-есен оралғаннан кейін отанының дамуына өз үлесін қосқан. Қазір бейбіт елде өмір сүріп жатқаныма шүкіршілік етемін дейді қария. Әр сөзінде президентке алғысын жаудырып отырады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасымен барлық облысымыздағы, бүгін облысында 180 Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер бар. Солардың барлығын бүгін құттықтап отырмыз жаңа жылмен. Елбасының тапсырмасы бойынша ардагерлердің қал-жағдайын сұрап, жаңа жылмен құттықтап, қандай мәселелері бар екен, соны шешуге көмектесіп жатырмыз. Елбасы өз сөзінде қарияға құрмет, бақытты қарттық туралы жиі айтады. Қарттығын балашаға немеренің ортасында бақытты өткізіп жатқан ардагерлер елдің қазынасы екені даусыз. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбеден.